Ұжыммен кездескен парламент мәжілісінің депутаттары өнер адамдардың жағдайымен жақынырақ танысты. 1934 жылы негізі қаланған қара шаңырақ жаңа ғимаратқа жайғасқанымен әртістер 4 жылдан бері әсем ғимаратта қыста жылусыз отыратынын жасырмады. Айтуларынша, құрылыс кезінде кемшіліктер кеткен көрінеді. Сол себепті ең қажетті қойылым қойылатын сахна мен залда жылу жүйесі бұзылған. Жылу тек қалған бөлмелерде ғана бар. Өнер ұжымы бұл мәселені талай көтеріп, сансаққа сабылғанымен түйіннің әзірге тарқайтын түрі жоқ. Біздің театрдағы проблемамыз жылу. Қысты күні біз жаураймыз. Біз жаздың кезіндегі спектакльдерді ойнаған кезде летний костюммен ойнап, жаурап, бір кішкентай ғана біздің зарплатамыз емделуге де жетпей қалатын кездер болады. Қаншама көрермендеріміз келіп жаурап, сол спектакльдің басынан аяғына шейін, мысалы, 1,5 сағаттық спектакль бар, 2 сағаттық спектакльдер бар. Соның аяғына шейін шыдамай шығып кетіп жатады зрительдер. Өнер ошағының өкілдері жауыр еткен жалақы мәселесін де көтерді. Мәселен, 65 жас талқымдаған өнер иесі бүгінде өзінің жарты ставкімен небәрі 33 мың теңге еңбекақы алатынын ашына айтты. Сөзіне сенсек, оны мұнда театрға деген риясыз сүйіспеншілігі ғана ұстап тұр. Мемлекет басшысының халыққа арнаған кезекті жолдауын насихаттап жүрген мәжілісмендер бұл мәселенің таяуда бір жолата шешілетінін айтып, жерлестерімізді қуантып қойды. Байқағанымыз, елбасының жолдауын театр толық қолдап жатыр. Мынау әсіресе театрда 150 адам жұмыс істейтін болса, осы жаңағы елбасының 28 мың теңгеден 1,5 есе жалақы 42 500 теңгеге дейін көтерілетін қуанып жатыр. Себебі 150 адамның 50 шақты адамы осы жалақысы көтерілгенін бүгін біліп жатыр. Мәдениет саласын мезе еткен мәселелер алдағы күндері шешімін табады деген үміт бар. Ал Нұр Отан партиясының фракция мүшелері кезекті жұмыс сапарында мәдени өнер мекемелерімен қатар білім ұяларында аралады. Сонымен 3 ауысымды және ескі мектептерді де арнайы есепке алып, 3-ші мегаполисте тағы 10 мектеп бой көтеруі қажеттігін қонтады. Мөлдір Бекеева, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.